Көптен бері күткен МЦПС Қарғалыс міне бүгін өз жұмысын ресми түрде бастады. Біз осы Жетісу облысы туризм басқармасының ұйымдастыруымен арнайы осы жерге ақпараттық тур ретінде келдік. Қазір сіздерге жалпы бұл жер қалай жұмысын жүргізеді, қалай бастайды, қалай өту керек, билет қанша, қандай товарлар, қандай көлік деген сияқты барлық қызмет түрлерін енді толыққанды көрсететін боламыз. Ауа райы сондай тамаша. Мына жердің өзіне адамдар кәдімгідей жиналған. Ғажап, бізбен бірге болыңыздар. Ну, Қарғалыс. Мынау бірінші кіреберіс жер, осындай турникет. Бірінші пост. Жақсы. Ашуды қандай жоспарларыңыз бар енді? Қандай жұмыстар атқарасыз? Енді барлық мына келген туристердің құттықтай отырып, бүгіннен бастап ашылған әдемі дәстүрін өткізіп отырмыз. Өздеріңіз білетіндей, 3 жыл бойы Қарғалыс МСПС Қарғалыс жабық болатын. 3 жылдың ішінде, бір талай ішінде жұмыстар атқарылды. Оны видео камералар орнатылып, ішкі мына өздеріңіз көріп отырғандай, бұрынғы темір қашадан жиналған дұрылатын болса, қазір енді мына шыныдан әдемі Еуропаға сай стандартқа сәйкес келетіндей жасалынды. Енді жоспарлап отқан басты мақсатымыз бұл келген туристердің жағдайын жасау, олардың мүмкіндіктерін басынан бастап, мына кіреберісінен бастап, бүкіл билеттен бастап, оның алдын ала Каспи арқылы сатып алу мүмкіндіктері, содан кейін наличный, без наличный дегендердің бәрі бар, оның бәрін ұйымдастырып, мына ішкі терминалдың жұмысын атқарып, шекара қызметкерлері бар, таможня қызметкерлерімен бірге бірлесе отырып, барлық жағдайын бәрін ұйымдастырдық. Так, жер. Сіздер сұрттан кірген товарларды осы жерден қарайсыздар, иә? Сканерлер. Осы жақтан аға, басыма мынандай емен келеді жаңа. Мынаған кірейін бе? Ручной клапан жүрді. Иә, иә. Отлично пользование. Солар өтеді. Тек соны ғана қарайсыздар. Тек соны аға, запрещенный товарлар. Былай чектеу жоқ, иә? Тек қана киім салма заттар ғана қарайсыздар болды. Жер. Пост. Мына ит жоқ болатын негізі. Он екі пост жұмыс істеп тұр. Шамамен күнде үш мың адамды қабылдауға мүмкіндік бар, иә? Өте берсек болады ма? Ассалаумағалейкум. Аэропорттық система ғой. Иә, иә. Ручной клад 5 кг. Ол сатпауызға 5 кг. Иә. Жакетті ресейде кеп құдай болсын. Ай, Шымкенттеге билет аламыз, осындай автобусқа отырамыз. Сосын кешке 5:30-ға дейін автобус жұмыс істейді, сосын қайтамыз. Жалпы осы автобусқа 5 кг-ға дейін жүк алуға рұқсат дейді. Бұрынғыдай автобус, такси қызметі жоқ. Мына жерге алдыға 5 кг жүк аламыз, егер 5 кг асатын болса, арнайы жаңағы қазпошта сияқты өткіземіз. Оған 1 кг-ына 80 теңге. Бұл жерде жұмыс кәдімгідей қызған, адамдар
көп транспорт жүрүп жатыр. Бул жактагысы биздин Казакстандык бөлүк халкы, оң жактагысы Кытай мемлекети болуп эсептелет. Осы эки баган Кытай менен Казакстандын кызметке серикестиги өзү алгачтагында орнотулган болатын. Азыр таңда Кытай жакта 5 саудо орну жумушун баштады, ал Казакстандык тарапта 3 саудо орну жумушун баштады. Тагы да кошумча бир нече жумуш орундары жаңа саудо орталыктары ачылды дейди. Алай болмасын жумушун бастаса элге тийиш болсо ажап болот. Артында турган Кытайдан биринчи өткүзүү бекети негизи бул жерде мемлекеттик органдарды, сосын полиция кызматкерлерин Кытайга түшүрүүгө тыйым салынган, бирден көш өткүзүп жатыр. Сондуктан фото видео сүрөтүн кезде абайлау кажет дейли. Алма айгылы Чубке деген соода орталыгы бул жерде эмне не болмады? Адамдар кәдімгідей көп. Так, мындағы сауда орталықтары көбі ашылмаған ғой демейін, ашылып жатыр, иә? Иә. Бұл жерде танымал көрпе жастықтар енді танымал ғой бізде. Адамыңыз бе? Адамыңыз. Мына жерде. Жолашамыз ғой, төмен төмен жақта бұрын не болған? Жаңағы электрон техника болған. Не болған? Жаңағы телефон, басқа да бірдеңе сататын бұл жерде. Көре салайық. Так, бұнда көзілдіріктер сатып жатыр. Көз алмай қайсысыңдар, қарашы. Сумкалар. Жалпы товарлар бұрынғыдай. Қанша жүз? Так, мына жерде шубалар, жалпы размеры 35. Шамамен жалпы бағалары. Бағалар қаншадан айтып жүрсіз бар ма? Сколько сені может быть? Что у сені? Цена. Да. Сколько? 150, 130. 150, 30, да? Да. Максимум 300, да? Максимум. Максимум. Сама положишь, что это 300. Самый дешевый? Самый дешевый 150. 150, да? Это хорошо. Розная кожаная куртка у Гурги. Анда, дубленкасы. Спитнешь, да? А? Дубленка всех есть, да? Астаналық стиль бар ғой. Костюммен нормаль келеді. 150 мың мен 300 мың теңге аралығында дейді. Ең қымбаты 300 мың, ең арзаны 150 мың. Нормаль екен. Сауда орталықтарының көбі бос. Кейбір бірежарым сырт киімдер ғана осындай шуба сияқтылар ғана сатылып жатыр. Ал негізгі орталықтардың көбінде ештеңе жоқ. Түсетін жаққа жетіп қалды. Енді алдағы бір айдың ішінде толықтай қалпына келетін шығар, бәрі ашылып, иә. Так, бұл жер жүк қабылдайтын жер. Жаңағы сіздің 30 килограмм тауарларыңызды осы жерге арқылы өтеді. Бұл жерден қалай қабылдайтынын көрсетеді. Негізі бұнда өлшейсіздер, иә, тауарды? Иә, өлшейді. А мында? Мында осы кассаға. Касса. Төлейді, иә. Жаңағы 1 килограммына? 1 килограммы 80 теңге. 80 теңге төлейсіздер. Сосын жаңағы ана аржағына терминалдан кіріп алады ғой, иә. Бұл сіздер чек немесе QR код деген сияқты алу товар күту несі қалай дегенім ғой. Осы жерден товар қабылданып алып ар жаққа шығады ғой жаңағы. Жоқ, жаңағы стрикс айтып жатыр. Бекітілетін ана сол идентификация багажды тонсыз бірдесе. Ол жақта как бұрынғыдан сондағы сияқты жаңағы номермен шығып күтіп аламын тауарды. Іштеп отырып өздері ясынан әкеп береді, иә. Қанша уақытта шығады өзі? Енді қалай машина толады сол. Сіздерде жалпы жүк тасымалы қанша көлік бар негізі? 17.
17 ya. Көбөйү мүмкүн э? 17 үлгөрөм деген бул. Үлгөрөт, үлгөрөт. Так, сонда жанагы 31 кг дегенде 5 кг алып кетсе, калган 5 кг колго устаса, калган жанагы товарды ошо жерге сал, жанагы 80 бөлүнүп, ошо көлөмдө тарап кетип, тегин алып кетип кетеби? А жанагындай бир үлкөн габаритти товарларды алса ше. Асып кетип жатса, ал жакта уже өзлөрү 4 евродан сөз жакка төлөнүп алат. Мисалы, бир велосипед алса, ал 30 кг жетпейт мисалы. Мисал дейт да. Сол килограммынан гана төлөнүп, сонун алып чыгат. Габарит иштеген карамайды го, э? Негизги чарчы 30 кг болду. Ия. Адам канча болгон дейсиз? 3 болгон дейт. 3 болгон. Жок, жанагы салмагына байланыштуу го? Ха, салмагына. Мына жерде 2 телефон, 2 планшет, 2 компьютер алып болот дейт. Жергилик буюмдардан 5 сат. Bir gana gelişip et ya, balalar arabası bir gana. Neyse bir ayga, bir adamga. Toto Kuntay, jük terminaldarı, reje salda ortalıklarının birinci kabatında var ekken, bir jerde kalemiz, bir Kuntay. Jaan ne jerde 5 salda ortalık var, sol 5 evinde de jük kabıldap, 37 salda ölçüp, bölümünü jasap, жиберүүгө болот экен. Бурун бирок жерде болот, ошол жерде кезек күтүгөнбүз биз. Азыр ондай жагдай жок болгондуктан жүк өткөн кезде кезексиз тапшырууга мүмкүндүк жасалды. Автобус ошол жерден жүрөт экен. Азыр таңда 23 автобус бар дейт. Ар 20 мүнөт сайын алган билетиңиз менен ошол автобусга отурасыз. Эң соңку автобус саат 17:30 Кинг-Конг деген сауда орталыгы бул жер. Ким бирден жолдосайк. Бул жерде көбүндө жанагы сүткүндөр сатылып жатат. Электрондук техникалар аз. Kolay karasan, borun kalan havalar ziyaretli. Alda bu vakitte adam sana kürüsü havalar can artılıp, jaks bilgiler sunduğu mümkün necerde. Sol, şuba, daha ne var? Sırt kimdir? Тоже шуба, шуба. Я шубаны алуга болот деген. Эндени жумуш иштеп атырмын. Чамамен бир 15 күн бир айдан кийин келсе толук жумуш істегендей э. Мында А что гено? Сколько? 280. 280. А, 200. Можно это бокал. А он как разный, ну, примерно. 160, 150, разный. Чёрт. А что? Ажан дүгүлүктүп. Kaçan döngülük tırağa? Ol. Döngülük tırağa çırdan gidiyor. Döngülük tırağa mı? Ya. Razmi, kanday. Jalpan, bağasay bir sarıda. Jalpan, jengi döngülük tırağa mı? Simada. Adesa, kıstık kısa bu. Jalpan, 14-15 yer. Adesa, 16-da, şiası 7-10. Юра, сегодня нету, да? Короче, нету, да? Когда будет, когда? Завтра точно, я заказал. Завтра точно, да? Точно, 5 часов на улице грузы же. Бұнда бір адамға 4 мың алуға бола ма екі адамға? Бір адамға примерно 7 мың. Бір адамға 7 мың. Қазір 4 мың салмаған шығып кетеді. Бір адамға да 4 кг. А болады ма? Бір адамға да. Ағасы қашып 17 бала бар емес пе? 335. 75. 115. Как но золотой порт ниче, он тогда жумыш істеп тұрған сол орындар аз. Мен дайын кейін көне тіресайық.
Bağaların çamanın. Ama biz de yapacakken tekrar. Soğuk. Şahsı bir soğuk. Şahsı bir soğuk. Çoğatın yeri kaçırma mı? Var mı? Cumhurstan yeni bastıracaktır. Eski tavarlar, donatılan eski haplar. Aldı da eski yok su. Nasıl? Bunda bir neçe savda ordularına kirip çıktık jalpı körgönüm 2019'da jabılgandan keyin kalgan tavarlar satılıp jatkan sıyaktı. Jaŋa bir kızıktı körüp oyatkandai eştene körgön joktum. Sosun bağalar da kımbat, ötkeni salkımalı türde esepesen bizdegi Kazakistan'ın nartan kiyor tavarlar kımbata şımır jatır. Endi mümkün bular Kazakistan'ın nartan tavarlardı bilmeyi kımbat aytıp jatır. Nemese әдейі келетін адамдар көп болғаннан кейін қымбат баға айтып жатыр ма? Түсініксіз, мүмкін бір айдан кейін адам қарасы көбейгеннен кейін бағалар арзандауы мүмкін деп ойлаймын. Өйткені бұл жерге шыны керек жұрт арзан зат іздеп келеді ғой. Сондықтан әзірге бір қызықты арзан жұрт алатындай ештеңе көріп тұрған жоқпын. Ал былай енді бұл жерде ең маңыздысы көп жұрт Yalan tuğlan day. Pasti ya tak mesti berdiri di sini. Kamar baru, kamar baru. Sulap, orang cakap siapa? Olacak bizim Kazakistan'da. Böyle güzel samur portalı alanı. Жалпы қазір бұл жерде үш сауда орталығы жұмыс істеп тұрған болу керек арнайы қызыл сауда орталықтың алдарында қойған жасыл гүлдер егіліп безендірілген былай сыртқы көрініс жақсы еді. Мынау қазақстандық сауда үйі Самұрық, бірақ оның ішінде көбі қытайлық тауарлар. Енді екі елдің келісімі бойынша мемлекет арасында бөлінген тауарлар импорт экспорттау келісімі бар. Жаңа қытайлық бөлікте біздің қазақстандық тауарларды көрдік. Ал мына жақта керісінше қытайдың түрлі тауарлары. Дереу чик жок ко? Ну, күмүс э, сүйүн. Сок. Сок. Күмүс. Эрес. Аударма. Это серебро деп айтсыз. Айтсыз. А. Сөйлөсүз. Рус или каз? Рус, каз. А. Жок, мына күмүс па, или алтын ба? Серебро или А金的还是银的？啊，金的，不是金的，金的，银的，银的。什么？啊，空气中有什么？啊，水晶。这是金的。金的，是金子 ？No。Алтын емес е? Алтын емес. Алтын емес? Онда неге қымбат сонда? Алтын емес. Бұл шын. Шуйцинь. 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 Первый, пожалуйста. 不是，不是这个，他听懂了，听懂了，这不是吗？他说我听懂了，他说我听懂了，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 听懂
Можно музей, да? Можно кто-то? Сон ушел, не рок, 360-30 котенек, не бездым. Модель
ушу жобасы дейт. Жалпы Кытайда осындай 34 калп, 34 осындай ушатын топ деги ма? Сондай бар, соң бири осы партияларга орна кесиеди. Ичинде мындай кино театр сыякты төбөсүндө айнала экран.360 градустағы ұшатын театр, жалпы бір адамға 60 мың шамамен 3600 теңге ал топ көп адам келсе, тоже бағасын келісіп, көбіне болады екен. Золотой порттың артында осыған келіп көрсеңіздер енді адреналин өте ғажап, өйткені Қытайдың мәдениетін, тарихын, табиғатын қалай өркендегенін таныстырды. Одан бөлек Африка сафари, басқа да қызықты жаңағы туындыларды керемет әсермен сіздерге жеткізеді екен. Көру керек. Мынау жаңағы сауда орталығы арт жағында шыққан кәдімгідей салып тастаған мына қаланың ішінде жасап жатырмын. Мынаны көріп біздің ана эльартыға қарап көрсетіп сияқтымыз ғой, иә, мына жолды көріп. Немен? Эльартыға деймін мынаны. Қарашы, салып тастаған мынаның өзіне. Жүрек пойыздардың сияқты. Тұрды, иә? Да, но бұрын жоқ болатын оның бәрі ше. Мен Нұржол вокзалы ғой, таза. Бұл жер қайтатын жақ. Мына жерде осындай турникеттер қойылған екен. Енді жаңағындай үлкен бір заттарды алып, бұрынғыдай төбеден лақтыру деген сияқты ондай жоқ. Өйткені қолыңызға арналған осындай шағын 5 килограммдық, 10 килограммдық жүктерді алып өтуге ғана ыңғайлы етіп жасалған. Ал екінші
турникет. Тоже осындай айналмалы, ал мына жерде тексеріс залы. Бұл жерде енді бір табар өлшейтін не болмаса, бір үлкен габарит жүктерді алып өтетін ешқандай іште орын жоқ. Айттың ақылдылығын қарасаш, іздеп жүр бірдеңе. Біледі. Так, мынандай зат алсаңыз, бұнда қоямыз. Осымен ары қарай шығып кетеміз. Негізгі процесс етілген, жалпы кезек жоқ. Енді бұдан былай әрқашан осындай ыңғайлы жеңіл етіп жасап қойсақ ғажап болар еді. Ал бұл жер жүк терминалы, бағанағы Қытай тарапынан өткізген терминалдарды осы жерден кеп штрек-код арқылы сондағыдай аласыз. Жаңағы бұрын осы бір айда ма екі айда ма істеген сол сияқты, осы жерден жүкті кезек күттірмей тез оңай алып береді.